Түлкібас ауданын Түрік басы деп атайтын уақыт келді. Бұл бойынша айтылмаған сыры, ашылмаған қыры көп болып тұр. Түлкібас боп өзгеріске ұшырағаны туралы академик Бартольд профессор Мекемтас Мырзахметұлы да айтқан еді. Түлкібасы болсын деп айтатындар да бар. Тарихи атауын қалпына дұрыс келтіру керек. Түркі деген ол жасанды сөз кезінде орыстар ойлап тапқан. Бауырлас халықтарды бөлшектеу мақсатында. Қазақтың түп атасы батыр түрік деп Шәкәрім атамыз айтқандай, түбіміз түркеміз түрік. Алғаш рет түрік атауымен мемлекет құрған көктүріктер. Махмуд Қашқаридің орта түрік дәуіріне қарасты Қараханит кезеңіне жататын Диуани Лұғат ат-түрік атты еңбегі бар. Түркейіміз түрік деп тұр. Осындай мысалдар көп, тіпті дәлелдеудің де қажеті жоқ.